Сәлем, достар! Қалдарың қалай? Бұл видео алдыңғы демалыста түсірілген, монтаждап енді салып отырмын. Осылай таңертең тұрып, төсегімді жинап, күйеуім мен үлкен ұлымды базарға жіберген болатынмын. Екеуі ұлыма киім алуға кеткен. Олар келгенше осылай төсегімді жинап, обед жасауға кірістім. Байқасаңыздар, біз осылай жерге жатамыз. Мен екі баламмен жерге жатамын, төсектен құлап түседі деп. Одан кейін осылай тамағымды жасауға кірістім. Асқабағымды турап, пияз, қызық болсын деп капуста қостым. Піскен ет блендермен өткізіп, май, тұз, бұрышымды қосып, жақсылап араластырып алдым. Одан кейін нанымды жаюға кірістім. Өстіп шиқылдатып, шиқылдатып, әйтеуір обедімді дайындап алдым.